Ғаламның тағдыры сенің қолыңда. Қандай жағдай болса да, мына батырманы баспа. Себебі сол сәтте бомба жарылады да, бәріміз өлеміз. Қане, айтқандарымды қайтала. Атым Грут. Жоқ! Жоқ, бұл бәрімізді өлтіретін батырма. Тағы бір байқап көр. Атым Грут. Атым Грут. Атым Грут. Жоқ! Ал көкесін танытайық. Жұлдызды лорд. Гамора. Ракс. Құрып кеткір кеме! Ракета. Бөпе Грут. Қайсыңда изолента бар? Ажал батырмасын орап тастайын деп едім. Ешкімде жоқ изолента. Қалай ешқайсыңда изолента жоқ? Атом бомбасы сенің сөмкеңде емес пе? Өзіңде болмаса, бізде жоқ. Бәрін мен істеуім керек. Уақытты текке кетіріп тұрсаң. Менің атым Бұл жақсылыққа апармайды. Марвел студиясы. Галактика сақшылары. Екінші бөлім. Біреуге қолымды тигізсем, оның ішкі сезімдерін оқи алам. Ішің махаббатқа толы. Иә, солай шығар. Негізі барша тіршілік иелерін шексіз жақсы көрем. Жоқ, тәнін қалап тұрсың. Жоқ, олай емес. Мына қыздың Жоқ. Бұл қыз ішіңдегі құпияңды жайып салды. Қойшы сен де. Соншама күлетіндей ештеңе болған жоқ. Кірер тесік таппай отырсың. Мені, мені оқышы, мені. Кинотеатрларда 2017 жылы.